Сәлеметсіздер ме? Эфирде Сау болашақ онлайн бағдарламасы. Белсенді өмір салтын ұстанатын, бірақ белгілі бір себептермен бұл мүмкіндігінен айырылған жандарға арналған бағдарлама. Біз ұсынған жаттығулар арқылы өзіңізді тонусқа келтіре аласыз. Ол үшін тіпті қосымша спорт құралдар қажет емес. Енді жаттығымызды бастайық. Бөтіркені алыңыз және дұрыс бастапқы позицияға тұрыңыз. Сіз бір қолды көлденең орындыққа орналастырып, корпусы тікелей бұрышқа дейін төмен қарай еңкете аласыз. Сондықтан жүктеме бұл жігіттердің төменгі бөліміне назар аударылатын болады. Қолды төмен түсіріңіз және дем шығару кезінде белгі көтере бастаңыз. Жоғарғы нүктеде үзіліс жасаңыз және дем алу кезінде бастапқы жағдайға түсіріңіз. 20 қайталау 4 айналым жасаңыз. Келесі жаттығуға көшейік. Аяқтарды иық еніне қойыңыз, иық жамбас деңгейінен сәл жоғары болатындай алға қарай еңкейіңіз. Қолдарды төмен сүріп, шынтақтарды сәл бүгілген. Дем шығару кезінде қолдарды екі жаққа ашып, қолдар еденге параллель болған кезде, қолдарыңызды доғамен артқа бұрып, шынтақтарды бүкпей жалғастыруды бастаңыз. Бөтелкенің жамбас пен жанасу нүктесінде 3 секундқа кідір жасаңыз. Сол траекториямен кейін қолды бастапқы қалыпқа келтіріңіз. Шайқалуға жол бермеңіз. Бұл жаттығу 20 қайталау 4 айналым орындаңыз. Thank you.
Келесі жаттығуға көшейік. Бұл жаттығуды бөліктерге бөліп қарап көрейік. Бастапқы позиция, ішімізге жатамыз. Аяқ ұштары мен өкшелеріңіз бір-бірімен тығыз байланыста болатындай етіп, аяқты тығыз орналастырыңыз. Қолдар тік және еденге тығыз басылады. Диафрагмалық тыныс алуды бастаймыз. Дем алғанда ішімізді тартып, дем шығару кезінде алға шығарамыз. Енді аяқтарды 40-50 сантиметрге көтеріңіз. Арқаңыз, қол мен басыңыз да бірдей биіктікте көтеріледі. Мұнда бөкселер мен құйымшақ аймағы тірек болып табылады. Бұл жағдайда тыныс алуды 8-10 секундқа ұстаныңыз. Баяу дем шығарыңыз және бастапқы позицияға ораламыз. Әрбір тәсілде кемінде 10 қайталауды 4 айналымды ұсынамыз. Келесі жаттығуға көшейік. Қолмен еденге тіреліңіз, аяқтар иық енімен бірдей орналасқан. Тартылу барысында қолдар арасы 20 сантиметрден кең болмау керек. Арқаңызды бақылаңыз және майыспаңыз. Қолыңызды дененің бойымен алсын тақтарды корпусқа қысыңыз. Өткір жұлқысыз тегіс және баяу төмен түсіріңіз. Төменгі нүктеде үзіліс жасаудың қажеті жоқ. Қолыңызды шынтаққа толығымен түзетіп, бастапқы қалыпқа оралыңыз. 10-нан 20-ға дейін қайталауды 4 айналым орындау керек. Thank you.
Келесі жаттығуға көшейік. Бастапқы позицияны қабылдаңыз. Бөтелкелерді алып, орындыққа отырыңыз. Оларды бастан жоғары көтеріңіз. Қолыңызды шынтақтан бүгіңіз және гантелді арқаңыздың артқы жағына апарыңыз. Дем шығару кезінде бөтелкелерді бастапқы жағдайға сығыңыз. Шынтақты жан-жаққа апаруға болмайды. Білектер бір-біріне параллель болу керек. Осы жаттығуды 30 қайталауға 4 айналым орындаңыз. Енді соңғы жаттығуымыз. Тұрып алға еңкейіп, қолларыңыз корпусқа тірелген. Аяқтар тізеден сәл бүгілген. Білек еденге перпендикуляр, шынтақ буында бағытталған. Бұрышы шамамен 90 градус. Жаттығуды бастаңыз, трицепсті қысқартыңыз, содан кейін қолыңызды бастапқы қалпына келтіріңіз. Бөтелкелерді алақанымен ішке қаратып, дене бұрылатында етіп ұстау керек. Маңызды, жаттығу кезінде арқан міндетті түрде түзу болу керек. Босаңсауды тыныш түрде орындаңыз. Бастапқы нүктесінде қолыңызды түсіріңіз. Оларды тастамаңыз. Яғни төмендеуде бақылану керек. Бұл жаттығуды 20 қайталауға 4 айналым жасаңыз. Бүгінге біздің жаттығымыз аяқталды. Алматы қаласының әкімдігіне ризашылығымызды білдіреміз. Еске салар кететінім, бір сағаттық жаттығу күніңіздің тек 4% ғана құрайды. Сау болыңыз, эфирде жүздескенше.